Эй, достым, білесің ба? Мен кеше кесе жеп қойдым. Дәмі өте тәтті. Оның дәмі сені есіме түсірді. Ол да сен сияқты керемет екен. Сондықтан мен жүзгім келіп тұр. Менің қолдарыма қарашы, қандай керемет. Бапкерім де қолдаған. Сендер өзі кімсіңдер? Сендер сондай ұсқынсызсыңдар. Түрлерін қарашы. Нейс. Бұл қалай болғаны? Бұл аптада бұл төртінші рет. Бұны өзі қалай түсінуге болады? Бірақ біз ұсқынсыз емеспіз ғой, солай ма? Жоқ, әрине. Біз ыстық және сұлумыз. Солай емес пе? Чё-то сене алмай тұрмын, достым. Мен Ночь пен Джептен сұрақ көрейін. Олар бәрін түсіндірер. Неге Эндермен қарағанды жақтыртпайды? Лайк басуды ұмытпа. Эй, Ночь! Эй, Джеб! Менің сендерге сұрақтарым бар. Менің 18 емшегім бар. О, достым, қараш, олар қандай ұсқынсыз. Сондай ұсқынсыз, құдайым ау. Олар қалай өмір сүреді өзі? Олардың түрлерін көргенде күлмеу мүмкін емес. Құдайым ау. Құдайым, Ночь, қараш, қараш мынаған. Күлкілі емес пе? Құдайым. Аун тура атақты баскетболшы Майкл Джордан ғой. Бірақ оның ұсқынсыз түрі. Ночь, Майнкрафтқа осындай эндерменді қосқанға рахмет. Көңілім біраз көтеріліп қалды. Менің саған жаман жаңалықтарым бар, достым. Біз ұсқынсыз болып жаратылғанбыз. Бәрі бізге күледі. Иә, бұл жақсы емес нәрсе. Біз бәрін айту керекпіз. Бәрі де бұны білу керек. Біз тек қана әзіл үшін жаратылдық па? Біз қалай шыдау керекпіз? Бәрімен сөйлесемін. Ертеңгі күн эндермендердің күні. Біз ұсқынсызбыз. Келесі күні. Сәлем, менің құрметті эндермендерім. Бүгін мен сендермен бір нәрсе туралы сөйлескім келіп тұр. Біз Майнкрафтта не үшін жаратылғанымызды білесіңдер ме? Біз тек әзіл үшін жаратылдық. Бізге бәрі қарап күледі. Неге дейсіздер ме? Өйткені біздің түріміз ұсқынсыз. Иә, бұны мойындау керекпіз. Жоқ, мен сенбеймін. Ұлым рас айтқан екен. Мен және сендер бұған жол бермейміз. Бәріміз бірге бір жұдырықтай болып, өзіміз тек қана бір ереже енгізуіміз керек. Сол ереже тек қана біреу. Қараған адамдардың қас талқанын шығарамыз. Қараса, өлтіріп тастаңдар. Солай, болды. Бітті. Міне, осылай, достар. Бізге қараған адамдардың тағдыры осылай бітеді. Қараса, аяма. Болды. Бүгіннен бастап бізге ешкім күлмейтін болады. Бізге ешкім қарамайтын болады. Бізге... Не? Бұл ережелердің бәрі сендерді әдемірек қылады дейсіңдер ме? Міне, эндермендер осы үшін қарағанды жақтыртпайды. Ал достар, бөлім ұнаса, лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Достар, мен әлі де ораламын. Және де менің арнамда неге видеолар жоқ? Оның өз себептері бар. Өйткені мен екінші арна аштым және де теннис клубта дыбыстамамен айналысамын. Ал менің екінші арнама тіркеліп кетіңіздер. Сілтемесі астында.